3 пакет бар. Соның барлығын санаса 30 миллиардтан асады. Мен де Қытайдың складтарын жалдап, кіреберісіндегі бастықтарына 5-10 теңге юан беріп, мынаны үшін видеоға түсіріп алайыншы, немесе осылармен заказ жасайын деп, мен кіріп алаламын. Любой, мен қазірде видео түсіре аламын, ондай нәрселер көп. Сондықтан сіздер істейсіздер ма, честно істеңіздер. Шикарный дом, там особняк. У него как музей, домой зайдешь, у него музей у Арылын дом. 30 миллиард тенге. Сенсеңіз, 10 мектеп, және 2000 пәтер салуға жететін қомақты қаражат. Кейде мұндай ақша бюджетте де болмайды. Алайда арзаныды салам деп сенгендер дәл осынша соманы Арайлым есімді беймәлім келіншекке жиып берген. Неліктен бұл қалай даудамайсы басталды? Бізге Мұнчаковадан әлі келген жоқ негізі редакцияға. Қанша осыдар? Саламатсыздар, саламатсыздар. 9, 10, 11. Бәріңізде бір мәселе. Яғни Арайлым Қожамұратовадан жапа шеккендер, е? Келіңіз, келіңіз, өтіңіздер. Осы мәселені міндетті түрде анықтаймыз. Жүріңіздер. Енді біздің басты мақсат, бағдарламада білесіздер, заңсыздыққа жол жоқ, е? Жалпы бұл мәселені бізге естігелі біраз болды. Алайда енді көп болып жүгініп келіп отырсыздар, бірақ бәріңіз жан жақтан келіп отырсыздар, е? Жақсы, онда бастайық. Айс Арайлым Қожамұратова, мен басымда, бір басым 18 миллион өткіздім бір жылдың ішінде. Мен бүткіл Қазақстан бар, ол жерде Атырау бар, Екібастұз бар, Петропавл бар, барлық жақтан адамдар бар. Олардың бәрі маған заказ берді. Шот тікелей менің жаңа анамның атынан ашқан Каспиде түсіп отырды. Ол Каспидегі ақшаны мен сол момент, сол уақытысында мен жаңа Арайлымның айтқан шоттарына аударып отырдық жаңағы. Ерасыл Қожамұратов Ерасылға, Нұрғасырға, сосын Әсел, Рақым Әсел Досанғызына лақтырып отырдық жаңағы. Сіз сұрадыңыз ба, бұлар кім деп? Бұлар менің інім, менің құдашам, менің туысқандарым деді. Өйткені лимит бітті, осылай саласын осыған деп. Өзінің карточкасы жаңағы крупный менеджерлердің несінде болғандықтан бізге жаңағы туысқандарына салғызып отырды ғой. Редакцияға келіп, етегі жасқа толып еңіреп отырған Жұлдыз алты баланың анасы. Өзі Нарынқолда тұрады, күйеуі қойшы. Балалар өскенше сеп болсын деп Арайлым Қожамұратованың жарнамасына ілінгеннің бірі. Енді уәде берген ыдыс та, айыс та жоқ. Қаумалаған жұрт өз ақшасын Жұлдыздан талап етуде. Қанша адамға сауда жасайтын болып, қанша адам кірді сіздің чатыңызға? Менің қазіргі чатымда 500 адам отыр. Неғұрлым заказ көп болса, соғұрлым жаңағы теңге көбірек түседі деп ойладым. Қысым көрсеткенде енді Жұлдыз, жалпы пайда табам, өзгелерге де сауда жасаймын. Пайда табам. Кәсіп көрем дедіңіз да? Кәсіп көрем дедім. Өзімнің кредиттерім бар, оған айысқа дейінгі солар жабылады деп ойладым. Алты баламен үйде отырған соң қолға алып бастайын дедім. Ал енді қазір клиенттердің айтып атқан сөздері енді сүйектен өтеді. Қарғыстары бар, басқасы бар. Алаяқсың сен, ақшаның бәрін астыңа басып алдың дейді. Ертең 500 адамға не деп жауап бересіз енді? 500 адамға мен тікелей айысқа салып отырғандықтан менің қолымда қазір бір тиын жоқ. Мен қайтарам дейтіндей мен шамамда жоқ. WhatsApp желісінде құрылған чатқа мүше болып, тауардың фотосын көру құны 1 миллион теңге. Ең таңданарлығы Арайлымнан жапа шеккен 10 мыңға жуық адамның бәрі бұл соманы қарызданып, қауғаланып шығандар. Жаңа чатына кірдік, сөйтіп уже сауданы бастай бердік. Мен шығара бастадым, жаңа 200 теңге қосам, 300 теңге қосам, қыздар ала берді. Сөйтіп чатында 500 адам. Сөйтіп қазір 80 миллионға заказ бердік. Күнде бізді үйде. Уже не жоқ, тыным жоқ, адам күнде келеді. Уже қиналғанымыздан өз-өзімізге қолда жұмсағымыз келеді. Бала шағымызға қарап өз-өзімізді ұстаймыз. Сіздерден әділ сот сұраймыз. Біздер шамамыз жоқ, өзім заложенный атан үйінде тұрады. Ата енеміздің. Ондай 80 миллионды бірден бере салуға шамам жоқ шыны керек. Соңын келдік. Ағрысымызды жаздық. Гүлім бес баланың анасы. Қазір товар қайда деп жағасын алғандарға балалардың жәрдемақысынан жырымдап ақша бөліп беріп отыр. Ал сіз кімге жіберіп отырдыңыз ақшаны? Мен тікелей Арайлымға, Арайлымның жаңағы Аделя жаңа қорған. Ерасыл, Нұрғасыр, інілерім деді, лимит болса осыған жіберіп тұрыңыздар деп міні. Туысқандар, иә? Туысқандар, иә? Күнде сома аударып отырдыңыз менеджерлерге?
Ең көп, ең аз дегенде? Әр түрлі сумма 250 000, 2 170 000, 2 100 000. Енді үлкен крупный суммалар мұны, өйткені мұны 2 175 000. Бізге айтады, не ғұрлым көп количество жинасаңыздар, тез товар келет, әрі аласыңдар деп. Жалпы енді маған егер біреу бір ыдыс 6 айдан он не 10 бір жылдан келеді десе, мен мысалы оны сенбеймін, себебі мен қонағым келесі аптада келеді. Енді жермезетте өзім көзбен көріп барып сатып алған дұрыс емес пе? Қалай сенді адамдар саған бір жылдан он келеді дегенге? Жалпы ол бізді былай сендірді да, қыздар, бұл жерде енді оборот жүреді ғой. Заводтарға барам, жаңағы заводтарға заказ бердік. Ол заводта жаңағыдай қалып кеткен қалдықтардан жақсы бізге істеп береді. Оның өзі уақыт кетеді деп солай сендірді бізді. Барлығымыз солай ойладық. Алаяқтың айласы бітпейді. Арайлы мыңдаған жұртты сан түрлі сылтау айтып сендіріп келген. Осында отырған әйелдің бәрі оған соңғы тиынын аударып, ертең салымды қайтарады дегенге әлі сеніп отыр. Өкеттерім, мысалы, арай біздің ақшамызды қайтарсын, заңға заң әділдік болсын. Біздің ақшамызды мына жерде қара халық, бүткіл қыздар жылап отыр. Бәріміз жылап отырмыз, артымыздағы клиенттеріміз бізден сұрайды. Қайда ақшамыз, қайда товарымыз? Бірақ мен өзім Қытайға барып, әрекетін жасап отырым. Қашанға мен жыртығымды жамаймын. Бір күн жамаймын, екі күн жамаймын. Ары қарай шамам келмейді. Өзі ауру болдық біз. Отбасыңыз бар, балаша. Күні-түні жылаумен өтеді күнім. Бір кездегі ұстаз Арайлым Қожамұратованы қазір ел жұрттек Айс деген лақапатпен таниды. Миллиондап ақша жиып бергендердің көбісі өзін көрмесе де, Айс өйтіпті, Айс бүйтіпті деген аңыз әңгімеге имандай сенеді. Өзінің 10 жылдық кездесуінде бүткіл кластасына, мысалы, мен 93-үштік айфонға бердім заказ, 43-үштік айфонды алған жоқпын, клиенттер әлі сұрайды, телефонымыз қайда деп. Кластастарына со 10 бүткіл кластас ұлдарына айфон подарка береді 10 жылдықта. Бүткіл кафе, ресторан көтеріп алады. Әйелдеріне бриллиант комплекті сырға салады. Қарқ болды бәрі деп. Неге қарқ болады? Халықтың ақшасы неге қанайды? Сіздің артыңызда қанша адам бар және қанша сома? Менің артымда 2000 адам бар, 80 миллион сома. 80 миллион аз ақша емес. Арыз жаздық, арызды ешқандай тергеуші де ешкімдер шақырған жоқпын. Арыз жаздық, қолымызға пострадавший деген бір бет қағаз бер, мынандай ма сен болды, енді клиенттерің саған заявление жасап осы. Иә, мінекей Алматы қаласы Алатау аудандық полиция бөліміне жазылған екен. 6 қыркүйекте жазылыпты иә, биылғы жылы. Одан бері тергеуші біреу хабарласып, мән жай тағы басқа. Жоқ, хабарласқан жоқ. Иә, бізге осы мәселемен сіздердің жалпы осы үлкен сомадағы Арайлым Қожамұратқа қатысты дауына бізге арнай Астанадан заңгер келіп отыр. Нұрсұлтан оны білетінде шығарсыздар. Қазір міндетті түрде бұл мәселенің бәрін сол заңгерден сұраймыз. Маринаның жайы тіптен бөлек. Келіншек отбасын, үш баласын тастап Алматыда бой тасалап жүргеніне үш ай болды. 80 миллионды үйтіп қатымнан қайып бере алмай. Сөйтіп қыспақ қалып атыр клиенттердің барлығы деген. Сосын енді Орал қаласынан баруға бетім жоқ. Үш ай болып балдарымды көрген жоқ. Балдарым қазір анасыз. Орал қаласында бір балам болса марған сопқа жалап қойды, мысалы айтқанда ажырап алып, мен болсам мына жақта жүрмін, қаңғып елге баратын, елдің бетіне қарайтын нем жоқ. Баламның почкасы да ауырады уже деген, мына жаққа келіп не істеп почкасына операция жасату керек, мен бара алмаймын Оралға, барсам клиенттер жейді мені деген. Айысқа сеніп ақжайықтың жағасындағы жұртты арзаныды салуға шақырған. Әркім таңдаған тауарына аударған қаржыны бірден Арайлым көрсеткен банк шоттарына салып отырды. Арасында бір үйін Арайлымның қайырымдылық шарасына салып, сол күйі ақшасын алмаған. Видеолар бар, енді видеокамералар айналада тұр. Күніне 10-15-30 адамды келеді, бала шағасы, семьясымен. Саған салдық, біз ешкімді танымаймыз деп. Сосын мен шарасыздан Гүлім апай екеуміз үйімді залыққа салып, Орал қаласында жолдасым салған үйі бар еді. Бір үйден айырып қалдым, Арайлымға бердім ғой енді. Екінші үйімді залыққа салып. Қанша ақшамен не істеуге болады? Я не знаю, что с мужем с ними сделать. Но она шиковала на эти деньги. У нее очень много автомобилей.
Да, она дома всем покупала родственникам, помощи делала многим, да, делала себе имя она, да. И, не знаю, она вот тратилась, ну, конечно, я не скажу, она все деньги наши не потратила. Они по-любому у нее где-то они есть. Пусть возвращает деньги народа. Мы вернем клиентам деньги, они состребуют. Ко мне домой приходили, мой клиент приходил, угрожал. У меня сын один дома был. Арайлымның бәрін араластыңыздар. Басшы болды. Білімі бар ма екен өзі оқыған? Диплом бар ма? Сұрадыңыздар ма? Несі бізде группада товар сұрасақ, бізді боқтап шығады. Екі арықты қосып боқтап шығады. Шешенінен басайды, әкесінен бітіред біздің дымымызда қалдырмай. Сондықтан да табылсан ақша или товар сұрасаңыздар группадан қорып шығарам дейді. Сосын отта сотта маған ешкім көмек не тамет дейді, сендерге көмектеспейді дейді. Мен ештемеден қорықпаймын деп бізді сөйтіп қорқытқан. Мұғалім ол, ағылшын тілінің мұғалімі. Сөйтіп біз көзіміз жетіп анамыз, көзіміз жеткенде сендік та сөйтіп біз группамыздан жинадық. Енді осығанда угроза келіп жатыр бізге. Бүйтіп кетем, сөйтіп кетем деп жан жақтан қысым көрсетіп жатыр. Мен қарызға алып тұрып кірген адаммын ғой, 300 мың теңгені. Жаңа үйде отырғаннан кейін баламенен инвалид апа мен шайқа шықпаймын. Қорыққан жоқсыз ба? Мысалы өзіңізде мүмкіндік жоқ, әлеуметтік жағдайларыңыз төмен, қарызға алып ертең ол кім арайлым? Көз алдыңызда жасап жатқан жоқ қой, енді таныс емес біреуге бердім, қайта ма қайтпай ма, қалай қайтарам, кредитті қалай өтейм деп. Ол көбіне жаңағындай адам сеніміне кірді ғой, қайырымдылық жасады, жаңағы оны мақтады басқалары, жаңа әншілер сияқты, жаңағы блогер. Кімдер мәселен? Мейрамбек Беспаев, жаңағы күйеуі актер, оған да сендік, например, актер осы алдамайды деген халық тасқамыз ғой, енді оқымағандық болып тұр ғой бұл жерде, бізде біз заңды білмегендік болып тұр да бұл жерде енді. Тым арзан зат болған соң күттеген соң күтейік. Көп адам өзін осылай сендірді, жұбатты. Әйтеуір тапсырыс берген тауар түбі келгенде бір байытыным рас деп алдау сұратты өздерін. Тауыққа тары шашып отыр, соған біз бәрі, мы все күлінуде. Қармаққа түстік. 50-тік берсең 500-тік береді, 100-тік берсең 13-тік қана береді. Толық товарды бермейді. Мебель тоже сондай. 10 тал мебель берсең, оның бір ұштың ғана беріп отыр. Көпшілік алтай күткенмен арайлым өдеткен ыдыс келе қоймайды. Енді ол бағасы тым арзан болғандықтан тауарды бір жыл күтесіздер деген уәж айтады. Уақыт келгенде тағы бір жыл деп соза берген. Бірінің бәрі қашан болып жатты, біз неге естімейміз мысалы? Мен ешқашан естімеппін ондайды мысалы. Бұл жерге қараңыз, бұл жерге өңкей аңқау үйде отырған сондай адамдар кірген ғой. Жаңағы кәдімгі жұмыс істейтін адамдар кірмейді, потому что олар көзбен көріп алады. Ал үйде отырғанда ой жарайды заказ бере салсын, пособиесін салсын. Миллионға Қытайға барып өзіңіз көзбен көріп өзіңіз соның жаңағы 300 мың товар алып келуіңізге болады ғой. Неге өйтпедіңіз? А потому что мен 300 мың теңгеде барып жолға ақша құртқыңыз келген. Иә, менде ондай ақша жоқ қой. Оларға не деп жауап беріп жатырсыз енді? Оларға ашық айтып отырмын, біз алдандық, бұл жерде мошенничество деп айтып отырмын. Біз алдандық, ондай баға бізде жоқ екен. Қытайдың өзінде ондай баға жоқ. Кешіріңіздер, но біз алдандық дедім. 100 миллиондап ақша келіп жатыр, сондықтан оған ақшаны қайда жұмсарын білмейді. Ары қаратай мақсат болмады да. Бізге ақшамыз возврат жасады деген кезде, ол бізге мен өзім товарларын скоро келеді Қытайдан, мен бүтін ақшаның барлығын неге салдым деді. Неге? Бір миллиардтап ақша түсетін бір неге салдым дейді. Жетеді күйеуіміз екенімізге инвестиция салды. Скоро сонадан миллиардтап ақша түседі, сосын барлығыңызға товарды емес бәріңізге ақшалай возврат жасаймын деп сөйтіп сендерді кішкене күттіңдер деп. Қаншалық сенуге болады? Жоқ товар, ауада ілінген әлі өзі көзі көрмеген товар. Ол енді завод фабрикадан алынды ба, алынған жоқ па, кез келген адам айта салады. Оның үстіне өзіңіз миллион беріп кіресіз, ол миллионның құны қандай, оның ар жағында қандай сізге пайда тұр, оны да сұрамайсыздар. Бірақ оның үстіне тағы бір кемшіліктерін айтсаңыздар, қуып шығам тағы басқа дейді. Соның бәріне енді қалай көнуге болады деген ғой қыздар. Көздеріңіз ашық. Товар қысқартты көрсетіп жатты. Біз қызықтық. Товар келіп жатыр. Біздің алдымызда қандай аватқасын біз сетіп қойдық. Айыстың әр сөзіне товарды созған уәжіне имандай сенген менеджерлер өздігінен топ құрып жетекшісін зерттеуге кіріседі. Қарайлым, мен көзім жетті, мен көрдім. Естідім, барахолкада жұмыс жасап жатырмын. Ол ешқандай заводпен жұмыс жасамайды. Мен оны қанша рет не істедім, перепискасы бар менде. Заводқа заказ берген документімді көрсетпеді маған. Ол ешқандай заводпен жұмыс жасамайды. Бізден 100 штук жинайды да не істейді.
Менен жүз, надан, вообще, мың штук жинайды табарды. Барахолкада жүз штук әкетті, арғайсымыз 10 штук, 5 штук тарқат береді. Мира смартфон сатумен айналысады. Зауыттан бұйыл шығып жатқан айфонды небәрі 117 мың тенгеден тауып берем дегенге сеніп, арайлымға 194 миллион тенге аударыпты. Я не знаю, был iPhone, да, без 10 000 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
да қызығып, біз оған сенгесін, бізде сендірдік. Ол чатқа кірдіңіздер болды, арада бір келісім шарт. Жоқ, келісім шарт болған жоқ. Жоқ, ондай болған жоқ. Жақсы, енді осы жерде бәріңіздің түптеп келген кезде нақты, ең нақты талаптарыңыз. Осыдан бірнеше жыл бұрын ғана шиелден келген белгісіз арайлым бүгінде айс деген арнай атқа, лақабатқа ие болған. Және де ол Алматыда мінекей шамамен қанша құны дейді мына коттедждің? 85 миллион. 85 миллион. Одан бөлек осында ішінде зәулім сарай, музей сияқты дедіңіз біреуіңіз, иә? Одан басқа аула толы көліктер дейді, ана жерде камера бізді қарап тұр. Сондықтан дәл осы жерде қазір үй қамақта деген арнайы сыбыс бар. Менің байқауымша сіздер бұл жерге бірінші рет келіп тұрған жоқсыздар, иә? Осыған дейін келдіңіздер ма? Келдік, қақтық. Дәл осында тұратын білесіздер. Білеміз. Кішкентайым 40-нан шығатын кезде, кішкентайым босанды, сол кезде шақырды. Келдік. Иә, мына жерде бейне камера тұр, әлбетте бізді көріп тұрған шығар. Алдымен біз өзіміз қазір. Саламатсыз ба? Иә, үйден біреу шыққандай болды. Иә, мына жақтан арнайы қарады. Саламатсыз ба? Келіңіз, көріп тұрмыз сізді, келіңіз. Терезені жапып қоя қойыңыз. Сағанда бір бөлмелі квартира тұрған екен. Алында видеосын көрдік, бір бөлмеде кәдімгі заттар сол не кіргізіп, склады да болмаған бастаған кезде. Енді содан халықтың ақшасын жинап осы зәулім үй алып отыр. Қазір бұл үйдің несі ценасы? Ішіне кірсеңіздер мебельдер одан да қымбат. Былтыр бізге сатқа салып қойды. Столын, диваны, үй пердесі 16 миллионға аласыңдар ма деді бізге. Оны одан да қымбат жасап тұр. Маған есеп кеттім, ауыстырғым келіп жатыр дейді. Уже не сатып аласыңдар ма деп бізге қойды. Я осы жазда біз көргенде астында Гелендваген прямо новый с нуля. Иә, мінекей ашулы жүр, әрқайсысының артында бір адам, он адам, мың адам тұр. Әрине, бұлардың ашуында түсінуге болады. Себебі біздің ақшаға алынған зәулім үй дейді. Мына есік алдынан жаңа байқадық, сығалап 5-6 көлік тұр. Әрине, үйде арайлымның өзі де басқасы да болуы мүмкін. Себебі дәл бұл жалғыз өзі емес, отбасымен, иә, мінекей өзінің анасына, бауырына, туған келініне, жеңгесіне аударғандықтан бұлар оның бүкіл әулетін сыртқа шығуын талап етуде. Қашып кетпейді, енді үй қамақта отыр, осынша резонанс жасалғаннан кейін оны оңай жіберіп қоя салмайды. Бірақ та бұл жердегі бұл кісілердің де біздің де бірлесіп көтеріп жатқан мәселеміз, ол тек қана бір ғана Айс Мұратова жаңағы лақапатына танымал кісі емес, оның айналасында ақшаны жинауға көмектескен ұйымдасқан топ та негізі кінәлі ретінде тартылу керек. Сөйтіп сол кезде біздің нақты бұл махинация схеманың көрінісі шыға келеді. Арайлым шық! Арайлым шық! Арайлым пара бер! Қазіргі заңға қарайтын болсақ, Қылмыстық кодексінің 190-шы бап алаяқтық бойынша ірі көлемде 4-ші тармағы бар. Бізде ақпараттық құралдарды пайдалану арқылы адамдардың сенімін теріс пайдалану бабы бойынша 7 жылға сотталуы мүмкін. Ал енді бұл кісінің жаңағы іждивенесі дейді ғой, өзі қарамағында кәмелетке толмаған балаларды ескеретін болсақ, үй қамақта отырған күнімен есептелгеннің өзінде де ертең 2-3 жыл ғана отыруы әбден мүмкін. Сондықтан осынша қомақты суммада бұл сұрақ өте күлкінішті. Бұл жерде тек қана бұл мәселені көтеріп қана қоймай, ары қарай осы біздің заңнамалық нормаларға да өзгеріс бәлкім керек шығар. Мен көп балалы ана, 7 баланың анасымын. Осындай Айс Мұратова продукты таратып жатыр қайырымдылық қорға деп көрші қолаңдарым продуктісін алды. Содан кейін бұл кісіні енді білдік қоқыспен айналысатын. Сөйтіп мен бұл кісіге 1 миллион ақша беріп жұмысқа кіремін. Сөйтіп көп балалы аналар, Алатау аналары барлығын группама кіргіземін сілкамен. Сосын ол жерде ол кісілер сенді, продуктісін алдық, значит бұл кісі бізге береді, алдамай деп жетім жесірлер, инвалид ерекше бала бағып отырғандар, өте көп балалы қарттар барлығы маған заказ берді сенгендіктен. Ең бірінші қосылу кезінде миллион миллион бердім. Миллион теңгені қайдан таптың?
миллион теңгені күйеуіме айттым. Ол жан жақтан біреуінен 200 мың, 300 мың жан жақтан қарыз қалып кірдім. Иә, мінекей бұл үйге келіп тұрған жалғыз біз емес сияқты, себебі мында көршілер, мұнда әркез әутері біреулердің іздеп келетін айтуда. Жалпы бейбіт сұрап көрейін дедік, өзінен болмаса туыстарынан, міне байқадың, ешкім шықпады, иә? Енді кезекте барлық құзырлы органдар бар, барлығына. Иә, арнайы полициямен келеміз. Полициямен де келеміз. Енді бұл жерде ол болмаса басқа адам келіп бір түсініктеме берсе, өткен дәл осы жерде видеолардан көрдік, анасы айтқан екен, екі айдың ішінде барлық тауарларды, қаражаттарды қайтарып беремін, өз үйімді сатамын. Оның барлық уәденің бәрі неге өтті? Арнайы қаржы мониторын зерттейтін агенттік бар. Өйткені бұл жай ғана алаяқтық емес, бұл пирамида болуы мүмкін. Соның барлығын тергеп тексеретін экономикалық арнайы ұйымдар бар. Соларға да қосымша шағынбан, әр уақытта осы жұмысты қадағалап біліп отыратын боламыз халықпен бірге. Біз редакцияға оралғанша бұл мәселе Астанаға депутаттардың құлағына жетіп үлгерді. Дәулет Мұқаев дәл осы арайлым ісін бас прокурорға бағыттады. Елде лақабатпен танымал болған Айс Мұратова, шын аты Арайлым. Ол соңғы екі жылда халықтың сеніміне кіріп, сауда жасап, өзін жақсы жағынан жарнамалаған. Еліміздің әр өңіріндегі 5000-нан астам азаматтан жалпы соммасы шамамен 30 миллиард теңге жинап алып, барлығын алдап кеткен. Ірі соммадағы мұндай алаяқтыққа қатысты тергеу әділ, жаза қатал болуы тиіс дейді депутат. Тергеу жұмыстарды әділ жүргізіп, іске қатыстылардың барлығына тиісті жаза қолдану керек. Себебі алданған адамдар тергеудің әділетті өтетіне сенбей жазадан құтылып кетеме деп қорқады. Іле-шала Арайлым Қожамұратова қатысты қозғалған қылмыстық іске жан кірді. Қылмыстық кодекстің 190-шы бабының 4-ші тармағына сай 15 жылдан аса бас бостандығынан айыру мерзімі көзделуде. Алдын ала болжамымыз бойынша, Қазақстан бойынша жәбірленушілердің саны едәуір көп болуы мүмкін. Сондықтан да, егер осы азаматшадан жәбір көрсеңіз, оның қылмыстық іс-әрекеттерінен міндетті түрде Алатау аудандық полиция басқармасымен хабарласып, 227-55-00 телефон арқылы арыз беру процедурасымен таныса аласыздар. Дәл қазір Қожамұратова Алматыда және қандай жағдайда? Қазіргі таңда соттың шешімімен оған бұлтартпау шарасы ретінде үй қамақ қарастырылды. Арзаныды салам деп, Арайлым Қожамұратоваға алданғандардың соңы ұлттық трагедия ұласып барады. Ең алғаш, ақылы чатқа кім қосылды деген сауалдың жауабын іздеген жұрт ашулы. Ауылдағы кей еркек әйелін сабап, көп ана мәжбүрлі түрде бала шағасынан безуіне тура келді. Айстың аферасы немен бітеді? Даудамай шешіле ме? Келесі бағдарламада жалғастырамыз.